коммерциаландырудың негізі ғылыми жаңалық пен инновация. Ол үшін саған ешкім шығарған үшін төлеу керек, пайдаланған үшін төлеу керек. Тек қана университет өзінің оның пайдасына ғана алып қалмайды, оны авторларға беру керек. Отандық ғылым жаңалықтан кенде емес, алайда ойлап табу бір бөлек, сол идеяны табыс көзіне айналдыру мүлде басқа. Біз ақсайтын тұсы осы. Ұлт жоспарының аясында арнайы заң қабылданды. Әлемдік тәжірибе зерделенді, өткен қателіктер ескерілді. Ендеше ғылыми жобаларды нарыққа жеткізудің жаңа жолдары қандай? Біз бүгін осы жайында айтамыз. Армысыздар. Төртінші қадам. Өндіріске инновациялар енгізу жөніндегі жұмыстарды қаржыландыру тетіктері бар. Ғылыми және ғылыми-техникалық қызмет нәтижелерін коммерцияландыру туралы заң әзірленеді. Ғылыми гранттар мен бағдарламалар құрылымдары индустриялық инновациялық даму мемлекеттік бағдарламасының қажеттілігіне орай қайта бағытталады. Коммерцияландыру дегеніміздің өзі пайда табу дегенді білдіреді. Пайда тауып қана қоймай, ол түптің түбінде ғылымның өрге басуына ықпал етуі тиіс. Коммерцияландырудың негізі ғылыми жаңалық пен инновация. Ғылыми жаңалық, ол енді жаңа товар, жаңа өндіріс, жаңа технология. Ал инновация дегеніміз, оның шамалы бұлай бір индустрия мәселесі болсын, немесе жаңа өндірісті құрастыру мәселесі болсын, немесе тағы да бір жерден бір тетігін өзгертіп, машина болса, соның жаңағы уақытын, жасау уақытын, азайту уақыты болсын, оның бәрі де инновация. Сондықтан коммерциялық жалғыз ғана ғылыми жаңалықтан емес, ол инновациядан да құралады. 2011-2015 жылдар аралығында технологияларды коммерцияландыру бағдарламасының аясында отандық ғылымға жан-жақты қолдау көрсетілді. Соның нәтижесінде 65 ғылыми әзірлеме қаржыландырылды. Бұл уақыт тек қана жемісті болып қойған жоқ, саланың кемшіліктерін де көрсетіп берді. Бір кемшілігі, бұлар бұл есепті өздері қойды алдында. Аннан қарады, мұннан қарады, өзінің бұрынғы шамасына қарады, өзінің дамыған айналып жүрген ғылымына қарады, содан кейін барып та өздері есепті қойып, өздері шығара бастады. Өндіріспен нақты байланысы болмады. Нақтырақ айтқанда өндіріске не керек? Ғалымдар әуелі соны сұрап білуі тиіс еді. Қазір жағдай өзгерді. Кәсіпкерлерге тікелей хабарласып, олардың сұранысын білу үшін тиісті жұмыс басталды. Оның үстіне ғылыми жобаларды қаржыландыруға гранттар қарастырылып отыр. Ақшаның 80% мемлекет береді, қалған 20% бизнестің өзі өтейтін болады. 80-20 меніңше өте жақсы. Мүлдем тегін беруге де болмайды. Неге десеңіз, құндылығын есептемейді оны тегін алған. Тегін затқа ешқандай көзқарас белгілі ғой тегін затқа. Әрине, бастапқыш компанияның, стартап компанияның өзінің де үлесі болу керек. Содан кейін көбі, қаражаттың көбін ауыртпашылығын үкімет өзіне алу керек. Бұл дұрыс бағыт деп ойлаймын. Бұл пропорция. Біз бизнесмендердің, кәсіпкерлердің сенімін шамалы ақтағаннан кейін, оған өзіміздің отандық ғылымның мүмкіншілігін көрсеткеннен кейін, құдай берсе, осы 1-2 жылда көрсетеміз деп ойлаймын. Біз анау пропорция өзінен өзі өзгереді. Өзінен өзі жаңа бизнестің салатын ақшасы көбейеді. Коммерцияландыруға болатын жобаның бірін ұлттық биотехнология орталығының ғалымдары ойлап тапты. Қысқаша айтқанда, бұл жердегі зертхана мамандары гербицидке төзімді генетикалық модификацияланған мақта өсімдігінің жаңа түрін алды. Сол гербицидтің күші 3-4 айға дейін жетеді. Сол 3-4 айдың көлемінде ешқандай арам шөп бұл алқапта өсіп өнбейді. Соның нәтижесінде бір өсу кезеңінде, мысалға, бір рет қана егіс алқабы өңделіп, одан өнімділігі жоғары мақта өсіруге болады. Ал ядролық физика институтындағылар болса, лай суды тазартатын сүзгі жасап шығарған. Әсіресе бұл табиғатқа серуендеуге шыққан кезде өзіңмен бірге алып жүруге ыңғайлы. 2 жылдың ішінде стартап компания бірнеше келісімшарт бекітті. Сүзгілерді жасау үшін арнайы желі құрылды. Идеядан бастап дайын өнім шығарып, пайда табуға дейінгі аралық ұзақ жол.
Әлемде болыс әлде қашан бір ізге түскен. Өнер тапқыштарды маңайлап жүрген стартап компаниялар, банктер, қорлар жеткілікті. Солар көбіне көп тәуекелдерді өз мойнына алады. Батыс елдерде өзіңнің шығарған өнер табысың, өзіңнің мүлігің. Сен оны шығардың ба, сенің байлығың. Ол үшін саған ешкім шығарған үшін төлеу керек, пайдаланған үшін төлеу керек. Бізде жағдай басқа. Бізде шығармашылық белсенділіктің деңгейі төмен. Шығармашылық белсенділікті көтерудің нақты жолдары ғылыми және ғылыми техникалық қызмет нәтижелерін коммерцияландыру туралы заңда айқын көрсетілген. Мәселен, ғалым өз жобасын патентпен қорғаған жағдайда жұмыс істейтін жері оқу орны оған бір айлық көлемінде сыйақы береді. Бұрын бұл болмаған. Ғылыми институттарда жайдан-жай төлей бермейді ғой. Олар да жаңа бақылауға алатын болды. Жобаны нені ол патент деп атыр? Қаншалықты оның пайдасы бар? Яғни сараптама, саралау жағы күшейеді. Патент алу бір бөлек, енді сол жобаны іске асыру қажет. Ғалым университетте жұмыс істеп жүрген соң сол жердің материалдық базасын қолданғандықтан зияткерлік меншік құқығын қорғау құжатының иесі бола алмайды, ол тек автор. Ал патенттің иесі университет. Енді оқу орны әлгі инновациялық технологияны өндіріске енгізуге қарекет жасайды. Мысалы, бір зауытпен келісім шартты бекіткен жағдайда болашақта түскен пайданың кем дегенде 30% алып отырады. Бұл да заңда айқындалған. Университет өзі технологияларды өндірумен айналыспайды, бірақ ол біреуге айналысуға лицензиялық келісім арқылы құқық береді. Сол патент алған адам болашақта патент иесіне түскен пайдадан лицензиялық келісім шартта көрсетілген пайыз бойынша сыйақы төлейді. Сол түскен сыйақыдан авторларды сыйақы алуға құқылы. Тек қана университет өзінің оның пайдасына ғана алып қалмайды, оны авторларға да беру керек. Сондықтан осы заңда авторлардың несі құқығы көрсетілген. Ғалым шығармашылықтың адамы, ол дәріс оқиды, ғылыми жаңалық ашады. Ал сол жаңалықты сату үшін оның уақыты жоқ, уақытынан бұрын тәжірибесі жеткіліксіз. Дүние жүзінде бұл іспен коммерцияландыру кеңселері айналысады. Ал олар іргелі жоғары оқу орындарының бәрінде бар. Қазақстан да осы тәжірибені қолдануға көшті. Заңда тек қана олар университеттің қаражатына ғана қарап қалмау керек, олар өздері ақша табу керек. Яғни бұлар ертең ғана сатылған технологиядан 10% қаражат сыйақы алуға құқысы бар. Коммерцияландыру кеңселері жаңа технологияны сатты. Өзіне тиесілі 10% пайдасын алды делік. Ал оған дейінгі уақыт кәнігі мекеме болып қалыптасып кету үшін қаражат керек. Заң осыны да ескерген. Жыл сайын оқу орындарында зерттеу жұмыстарын жүргізу үшін мемлекеттік грант бөледі. Сол қаржының 2%-дың кем емес бөлігі коммерцияландыру кеңселеріне берілуі керек. Университет өзі ашу үшін ол кемінде бір 4 адам жұмыс істеу керек. Оған бір бөлек бөлме беру керек. Оларға жаңағы орг техникасын бәрін алып беру керек, айлығын төлеу керек. Сол үшін университеттердің көбісі бұдан бас тартады. Өйткені ақшамыз ондайға біз дайын емеспіз. Сондықтан осы түскен гранттардан 2% алуға құқылы. Осы былдырғана шыққан заң ғой, енді бұны көзін тауып, механизмдерін дұрыс қолданып жүзеге асыру ғой, енді әр университеттің осы біздің басты міндетіміздің бірі болып тұрады. Заң бекітілді. Бұл құжат шын мәнінде жаңа мүмкіндіктерге жол ашып отыр. Ғалымдар ұлт жоспар аясындағы бастамаларға зор үміт артады. Біздің елде коммерцияландыру бұрыннан бар, бірақ ғылым туралы заңда бір ғана бап қарастырылған тұғын. Өткен жылдың соңында қабылданған жаңа құжат мазмұны жағынан кең әрі нақтырақ. Қазір жаңа шығарды түсіндіру жұмыстары жүріп жүр. Сондағы мақсат өзгерістерді айтып қана қоймай, жергілікті ғылымның әлеуетін бағамдау. Елді ұшпаққа шығарар ұлт жоспар ұтымды орындалсын. Сау болыңыздар.